Петропавлда қазақ мәдениетінің фестивалі ұйымдастырылды. Шарада ұлттық өнерді ұлықтаған жандар жиналғандарға ән мен биден шашу шашты. Тағы жиын барысында үстіміздегі жылы нәрестелі болған жас қазақ жанұяларына атаман мақтау қағазы табысталды. Достық үйінің акт залында ине шаншар жер жоқ. Мұнда дәстүрлі казачка фестивалі ұйымдастырылып отыр. Бұл мерекенің тарихы тереңде жатыр. Когда казаков столица Наурской их не было. Ерте күндері Наурская астанасына жаулар шабуыл жасапты. Бұл кезде казак атамандары соғысқа аттанған екен. Тарихи деректерге сүйенсек, әйелдер ер адамдардың жоқтығын білдірмей, шаһарды өздері қорғап қалған екен. Осы оқиғаға байланысты казачка мерекесі аталып өтілетін болған. Дәстүрді бұзбай біз де шараны ұйымдастыруды жөн санадық. Казачка мерекесі жылда дүркіреп өтеді. Бұл дәстүр биыл да сақталды. Сахнада ұлттық киімдерін киген казактар ән салды. Мың бұралып би де биледі. Әсіресе ортада өнер көрсеткен Звоница наследие ансамблі көпшіліктің қошеметіне бөленді. Чтобы радовать людей своим творчеством. Бұл мерекеде біз де өз шығармашылығымызды көрермендерге тарту етеміз. Біз Надутке әнін айтып, би билейміз. Тағы бүгінгі кеште биыл нәрестелі болған жас қазақ жанұяларына атаман мақтау қағазы табысталды. Былтыр мұндай құрметке 7 бірдей отбасы мүшелері бөленіпті. Дана Сәлімқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.